Өткен жылы облыста орталықтандырылған су жүйесімен қамтамасыз етілген ауылдардың саны 400-ден асқан. Енді 220 елді мекен қалып отыр. Энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармасы басшысының міндетін атқарушы Павел Шиловтың айтуынша, Тайынша мен Шалақында мәселе өткір тұр. В текущем году на водоснабжение... Биыл сумен жабдықтауға 10 миллиард тенге қарастырылған. Жұмыстар 16 мыңға жуық адам тұратын 22 елді мекенде атқарылмақ. Жобаларды іске асыру аясында шамамен 250 шақырым желі жаңартылады. 6 жаңа жобаның 4-і бойынша мердігер ұйымдармен келісім жасалды. Осыдан кейін көп қабатты үйлерді жөнді мәселесі қозғалды. Бүгінде областта 2000-ға жоқ көп пәтерлі баспана бар. Соның 1100-і Петропавлда орналасқан, дені әбден тозған. 2011 жылдан бері ескі үйлерді жөнді жұмыстары жүргізілуде. Мәселен 2021 мен 2022 жылы Нұрлы жол бағдарламасы аясында 40-қа жуық баспана күрделі жөндеу көрді. Оған 2 миллиард теңгеге жуық қаражат жұмсалған. Қазіргі уақытта өңірде 300-ге жуық үй күрделі қалыпқа келтіруді қажет етеді. Тағы бір өзекті мәселе жылумен жабдықтау. Облыс аудандарында 690 көп пәтерлі тұрғын үй бар. Соның тек 40%-ы орталықтан жылытылады. Павел Шиловтың айтуынша, болашақта бұл көрсеткіш елді мекендердегі жөнді жұмысы есебінен артады. 2019 жылдан бері 100-ден астам көп пәтерлі үй орталықтандырылған жылумен қамтамасыз етілді. Биыл жұмыстар жалғасатын болады. Ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында былтыр 4 жоба іске асырылды. Жалпы сомасы 860 миллион теңгені құрайды. Нәтижесінде шамамен 45 көп қабатты баспана және бір қатар әлеуметтік нысан тұрақты жылумен қамтамасыз етілді. Биыл облыста тағы 4 жобаны іске асыру жоспарлануда. Солардың есебінен 72 көп қабатты тұрғын үй, 460 жеке үй мен 25 әлеуметтік нысан жылумен қамтамасыз етілмек. Самал Жүнісова, Азамат Баймұқан, МТРК.